Бүгін Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдық мерейтойы аясында елордамыздағы қаламгерлер аллеясындағы алаш қайраткерлері ескерткішіне гүл қою рәсімі өтті. Ескерткішке гүл қою рәсіміне министрлер мен зиялы қауым өкілдері қатысты. Бұдан кейін Еуразия ұлттық университетінде Ахмет Байтұрсынұлының ғылыми мұрасы және жаңа Қазақстанның зияткерлік сабақтастығы атты ғылыми конференция басталды. Халықаралық деңгейдегі жиынға отандық ғалымдар және алыс жақын шет елдерден зерттеушілер келген. Ондағы мақсат Ахмет Байтұрсынұлы мұрасын жаңаша зерттеп зерделеу. Бүгінгі қазақ баласы біздің тілімізге қандай ілтипатпен, қандай махаббатпен қарап жатыр деген нәрсені таразылайтын күн тек қана жаңағы ақаң туған күні тілдер мерекесі деп қана өте салатын нәрсе емес, әрбір ұрпақтың санасына ой салатын күн деп ойлаймын. Ақаңның аруағы ырза болсын, ел аман болсын.